Достар, барлықтарыңызға сәлем. Өздеріңіз білетіндей, Нұрсұлтан қаласында бір аптаға демалуға келдім және ол сәтпен пайдалана отырып, арнайы ел кезет бағдарламасына сұхбат беремін, сондықтан кеттік. Алыста биік ағаш көрінеді, ай жел соқса жапырағы төгіледі, ай хал әулім ай алтын түйме. Аты жөнім Алексей Лодочников, жасым 22-де. Павлодардан боламын, мамандығым домбырамен дәстүрлі әндерді орындау. Өнермен айналсам, әрине жұмысқа орналасам, балаларды домбыраға үйретемін. Қазір де осымен айналысып жатырмын, бірақ Павлодарда. Енді өзімнің бір таңдауым болған жоқ, өйткені бала кезімде мені ұстаздарым ол жолға салғызды. Сондықтан бала кезімнен қазақша сөйлеп жатырмын, домбырамен ән айтып жатырмын. Бірақ осыған еш өкінбеймін, осыған ризамын. Және де ән айтудан басқа өзім ән жасам, сөзіммен әнімді өзім жасам. Құдай қаласа бір жылдың ішінде 7 ән жаздым және альбом шығарам деп жоспарым бар. Бір деген өтпелі бұл өмірге кімде келіп кетпеді, алысыңа де өзімді енді ассамблеяның мүшесі деп бәрі ойлайды, бірақ мен ассамблеяға әлі де кірген жоқпын, бірақ ассамблея шақырғанда үлкен қуанышпен осыны қарсы аламын, барлық іс-шараларға қатысамын. Олардың ішінде ассамблеяның 20-шы сессиясына мен қатыстым, елбасының қатысуымен. Сонда ол сессияда мен енді бүкіл әлемге әйгілі Фарух Закировпен бір сахнада тұрып, елбасымыздың үш қоңыр әнін орындадық. Бір кезде мені елбасы тоқтап, сен менің әріптестерімнен де қазақша жақсы сөйлейсің деді да, қазір балқадишаны жақсы орындасан, Астанада өтетін, Нұрсұлтанда өтетін үлкен іс-шараға сені шақырам деді. Енді әрине үлкен қобалжу болды, бірақ осы сөздерден кейін тағы да үлкен қобалжу болып, бірақ жақсы әнді айтып бердім және елбасы мені Нұрсұлтан қаласында үлкен шараға қатысты. Сонда мен Димаш Құдайбергенмен бір сахнада тұрып, ол балқадишаны тағы бір мәрте орындады. Сексен бос еруенге шықса дағы ішінде шолпан жолды жарығым сен қадиша. Таныстық, өте қарапайым адам, еліміздің атын бүкіл әлемге шығарып жатқан. Және негізі ол кездесуден кейін үйге қайту керек болатынмын, бірақ маған сосын мәдениеттен звондап айтты, елбасыға сіздің орындауыңыз қатты ұнады, сізді тағы бір концертке қалдырамыз деді. Және тағы бір апта дайындалдық үлкен концертке. Ол тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай үлкен концерт болды Астана опера залында. Және ол концертте мен еліміздегі танымал әншілер Қайрат Нұртас сынды, Ерке Есмахан сынды үлкен әншілермен мен тағы бір сахнада тұрып, мақтанышым елбасым деген әнді орындады. Қиындықты жеңген қалың елі сенген, асырлардан озғаннар тұлға. Енді елбасымен кездестік, үлкен сахналаға шықтық, үлкен әртістермен ән айттық, бірақ ары қарай не болады? Өйткені ол мәңгі бір жалғасып тұрмайды, ары қарай өзім дамуым керекпін, ол жолдан таянбай. Сосын мен өзіме дәлелдеу үшін мен ән жаза бастадым. Өзінің авторлық әндерімді жаза бастадым. Бірінші әнім «Махаббатым ай» деген әнім. Енді ол әнді тыңдағанда сен өзің махаббатың бар ма деп бәрі қалжыңдап сұрап жатады. Ол ән бәріне ұнап қалды. Сосын маған достарым тағы бір әндер жазу саған жарасады деп
келесі әнім туған жер ән болды. Енді мен ойымша әрбір Қазақстан азаматы туған жерге бір арнайтын өлеңдер болсын, әндер болсын болу керек деп ойлаймын. Сондықтан мен келесі әнім туған жерге арналған. Кейін бақытының бірі мін лаула өмір өтіп барады деген әндерім жарқа шыға бастады. Осының бәрін адам көріп, халық көріп мені қолдай бастады. 2017 жылы мені рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жүргізіліп жатқан Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасына мені қатыстырды. Өзім білмеппін ол жобаға қатысып жатқан. Негізі оларға қарап кейбіреулері 5 рет 6 рет болсын балаларды өрттен құтқарып, біреулері Қазақстанның атын күннен күнге басқа елдерде танылып жатса, мен не істедім? Мен қазақша сөйлеймін, домбырамен ән айтамын, бірақ мен ойымша бұлай болу керек деп ойладым да, сосын өзінің жеке ән кештерімді өткіздім Павлодарда. Павлодардың 13 ауданы мен 2 қаланы өзінің жеке ән кештерімен аралап өттім. Өзінің әндерім шырқалды, домбырамен дәстүрлі әндерді шырқадым. Енді зал лық толы болды деп айта алмаймын, өйткені міне-міне таныла бастадым ақырын. Бірақ енді осы індет біткенде енді тек Павлодарда емес, Қазақстанның барлық аймақтарын өзінің жеке ән кештерімен аралау деген жоспарым бар. Құдай қаласа осы індет бәрі бітсін, осы бәрі болады деп мен осыған сенемін. Енді қазір жастардың тыңдайтыны көбінесе эстрада, поп индустрия, сондықтан ол да жағынан өзімді байқап жатырмын, бірақ орысша айтқанда фишкам, орыстың баласы домбырамен ән айтып жүр, сондықтан осыны еш тастамаймын, осыны мен жалғастырамын, бірақ репертуарымда да қалған әндер болсын, эстрада жағынан да әндер болсын, бәрі бар. Енді осындай сұрақ маған жиі қояды, ол сенің маңызың ба, және міндеттісің ба сен қазақша сөйлеу? Мен ойымша менің миссиям, мен өзге ұлттарға қазақ тілін үйретіп жатырмын, және қазір әлеуметтік желілер жақсы дамыған, және ол әлеуметтік желілер арқылы мен өзінің оқырмандарыма қандай да бір ұлт болсын домбыраны үйретіп жатырмын, қазақ тілін үйретіп жатырмын. Әлде мен еліміздегі ауа райы бағдарламасын жүргізсем қалай? Қайырлы күн, назарларыңызға ауа райы болжамы және мен оның жүргізушісі Алексей Қайықбаев. Оңтүстікте қыс болсын, жаз болсын, әдеттегідей плюс 45 градус. Ендігі кезекте тыңдайтын әндеріңіз Қасым Аманжоловтың әні «Өзім туралы». Қабыл алыңыздар. Өзгемес, өзім айтам үш айымдай, жүрегім жалын атқан сөз тайында. Тереңде тұнып жатқанда ол күйді тербетіп, тебірең тұбыр қозғайында. Күніне жүз ойланып мың толғанам, өзіңмен бір көлмесің өленім деп. Күніне жүз ойланып мың толғанам, өзіңмен бір көлмесің өленім деп. Менің арман мен мақсаттарым көп, бірақ осының бәрі өзімен өзі келмейді. Мақсатқа жету үшін аянбай еңбек ету керек. Және Қазақстанның барлық жастарына дейтінім, армандаңыздар, еңбек етіңіздер. Еңбек етсен ерінбей, тоятын қарын тілінбей дегенін бекер айтылмаған. Қазақстанның гүлденуі мен дамуына өз үлесімізді барынша қосайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.